Теміртау қаласындағы пәтерде өрт болып, екі адам мерт болды. Төтеншеліктердің хабарлауынша, тілсіз жау 9 қабатты үйдің 2-ші қабатынан шыққан. Құтқарушылар қызыл жалынға оранған пәтердің ішінен екі адамның денесін тапқан, оларды жансақтау бөліміне жеткізгенімен дәрігерлер өмірлеріне араша түсе алмапты. 32 жастағы үй иесі мен оның 8 жастағы жиені қайтыс болды. Өрт балалардың сіріңкемен ойнауына шығуы мүмкін дейді төтеншеліктер. Өрт сөндірушілер баспалдағы арқалы 8 адамды эвакуациялады, оның ішінде 3 бала. Қолданған шаралармен өрт толығымен сағат 20:33-те сөндірілді. Алдын ала болжам бойынша өрт ашық от көзінен шықты деп есептеледі. Сонымен қатар баланың отпен ойнағаны жоққа шығарылмайды.